Петропавлдықтар жыл басынан бері 2000 литр қан тапсырды. Қала тұрғындары халықаралық донор күні де игістен шет қалмады. Шараға мемлекеттік қызметкерлер, құтқарушылар, қаржыгерлер мен жастар қатысты. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, олардың қатары жылдан жылға артып келеді. Мәселен, өткен жылы 5000-нан астам адам қан тапсырған. Дені тұрақты донорлар. Мамандардың айтуынша, бұл денсаулыққа өте пайдалы. Қан берген адамның ағзасы тазарып, қысымы реттеледі. Сондықтан дәрігерлер жылына кем дегенде 3 рет донор болуға кеңес береді. Бүгін бірінші рет қан тапсырдым. Өзімді жақсы сезініп тұрмын, ауырмайды. Енді тұрақты түрде келіп тұрамын. Сіздерге де кеңес беремін. Өйткені бұл біреудің өмірін сақтап қалу мүмкін.